Хабарымызды жалғастырамыз. Үлкен бокс Петропавлда. Наурыздың 26-сы күні кешкі сағат 17:00-де астаналық арландар мұхит асып келген пуэрторикалық дауылдарға қарсы кезесу өткізеді. Осымен 6-шы рет өткізіліп отырған бүкіләлемдік бокс сериясының жекпе-жегі қарсаңында спортшылар бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арнап баспасөз мәслихатын ұйымдастырып, салмақтарын өлшеді. Бүкіләлемдік бокс сериясының жекпе-жегі Петропавл жерінде алғаш рет ұйымдастырылғалы отыр. Сол себепті бүгінгі баспасөз мәслихатына тілшілермен қатар шаршы алаңдағы жұдырықтасуды жан-тәнімен сүйетін теріскейліктер жиылды. Проведение данного турнира. Бокс кешенінің ұйымдастырылуына барлығы дайын. Арландардың біздің қаламызда жұдырықтасу өскелең ұрпақтың спортқа бет бұруына үлкен серпіліс береді. Қазір теріскейден шыққан шаршы алаң шеберлері бізде бар болғанымен, арландар сапында ел намысын қорғайтындар жоқ. Болашақта ондай саңлағымыз шығады деген сенімдемін. Жалпы, қазақстандық Астана Арланс командасының бас бапкері Нұрлан Ағырпековтың айтуынша, жұдырық түйістіретін жігіттеріміз сақадай сай. Арасында шаршалаңға 75 келі салмақ дәрежесінде алғаш рет шыққалы тұрған Әбілхан Аманқұл да бар. Спортшы үмітімді ақтайды, дейді команданың бас бапкері. Ал пуэрторикалық қонақтар бұл кездесуге бір боксшысыз келіп отыр. 64 келі салмақ дәрежесіндегі спортшы Ян Карлос Ривера түрлі себептерге байланысты өз елінде қалыпты. Сол себепті арландар сапындағы Самат Башинов техникалық жеңіске жетіп отыр. Оған қарамастан Пуэрторика Харикенс командасының бапкері Мануэль Пабон жеңіске жетуге тырысамыз дейді. Қазір 75 келі салмақта жұдырықтасатын бір боксшымыз әлі жолда. Әуе компаниясымен келіссөздер дұрыс жүргізілмегендіктен кештеу келетін болды. Спортшымыз қазір Астана қаласында қонақ үйге жайғасыпты. Және де дайындалу үшін залмен де қамтылыпты. Ертең бұл командаға айтарлықтай қарсылық танытып, жеңіске жетуге тырысамыз. Бірақ ол қиын болады. Сонымен WBS бүкіләлемдік бокс сериясындағы Астана Арланс пен Пуэрторика Харикенс арасындағы жекпе-жек сенбі күні сағат 17:00-де жеңіс балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде өтеді. Шаршы алаңдағы жұдырықтасуды әлемнің 45 елі тікелей эфирден тамашалайтын болады. Риат Шони, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна.